облыс басшысы өмірзақ шөкеев түркістандағы құрылысы жүріп жатқан нысандарды аралады қазіргі уақытта рухани шаһарда 24 төрт тұрғын үйдің құрылысы қарқынды баспаналар жоспар бойынша жыл соңына дейін тапсырылады көп пәтерлі тұрғын үйдің сапасын тексеріп шыққан аймақ басшысы сақтық шараларын күшейте отырып жұмысты тоқтатпауды тапсырды сонымен қатар өмірзақ естайұлы жеті адамға лайықталған алып стадионда болды облысымызда футбол бәсекелері ірі спорттық додалар мен мәдени іс шаралар өтетін спорт санның демеушісі самұрық қазына ұлттық әл ауқат қоры стадионның құрылысы биыл шілде айында аяқталады деп жоспарланған мұнда екі спорт залы табиғи футбол алаңы әкімшілік бөлмелер бар спорт кешені пайдалануға берілген соң бұл жерде футболдан қазақстан республикасы чемпионатының премьер лигасы бірінші және екінші лига командаларының ойындары өтетін болады сондай ақ облыс басшысы түркістанның брендіне айналатын негізгі жобалардың бірі керуен сарайдың құрылыс болды аталған жоба биыл қыркүйек айында аяқталады деп жоспарланып отыр